Мәселен, бұл Ларина көшесі бойындағы тұрғын үй ауласы. Өздеріңіз көріп тұрғандай, қоқыс тасайтын арнайы орынның маңы күл қоқысқа толы. Тұрғындар болса, кімге шағымданарын білмей отыр. Өйткені Орал таза сервис жауапкершілігі шектеулі серіктестік қызметкерлерінің құзыретіне қоқыс тасайтын алаңқайды тазалау кірмейді. Олар тек қоқыс жәшіктерін тазалаумен шұғылданады. Мы делаем заявки, но мусор не выводит. Контейнерлер бос, ал маңы толып тұр. Бұны кім тазалайды? Пәтер иелері кооперативіне айтып шағымдандық, олар мәселеге пысқырып та қарамай отыр. Тұрғындардың титығына тиіп отқан мәселелердің бірі тұрмыстық күл қоқыстардың уақытылы жиналмауы. Мәселен, Ларина көшесіндегі орналасқан контейнерлер бүгінгі таңда бос тұрда, керісінше жанына тұрмыстық қалдықтар, яғни қатты құрылыс қалдықтар көп жиналған. Оның ішіне қарап көрсек, бүгінгі таңда қыстан қалған шыршаларға дейін жатыр. Сонда бұл маңды кім тазалауға міндетті? Бұл жұмыс кімнің құзыретіне енеді? Ірі көлемді қалдықтар деп аталады. Оларға қазіргі таңда біз арнайы техника жетіспегендігінен жоқтығынан біз жинай алмаймыз, өйткені біздің арнайы техникалармен тұрмыстық қалдықтарды жинамасақ, қалған ірі көлемді қалдықтарды жинауға техникамыз жетпейді жаңа. Кім тазалайды сонда? Пәтер иелері кооперативі ма, жаңа құрылыс материалдары? Тұрғын үйден қалған мысалы унитаз, елка бәрі жатыр. Арнайы оған бөлек тендер ойнатылатын болатын. Тендер ойнатылып, тендердің жаңағы несімен қандай организация жаңағыдай ұтып алады, сол кісілер шығару тиіс негізі. Фрунзе көшесінің бойындағы бұл жер бейнебір қоқыс полигоны ма дерсің. Өлген ит пен мысықтың қаңқасы осы жерде жатыр. Сала мамандары болса, бұл жердің контейнерлері үнемі тазартылатынын, есесіне жеке кәсіпкерлер бұл орынға көліктермен келіп тұрмыстық қалдықтарды тастап кететінін айтады. Мұны тұрғындар да жоққа шығармай отыр. Олар ше машинада келеді, түнде келеді, постоянно келіп тастайды мұнараға мусорларын бәріне. Енді бұны тек қана неден алу керек, алып тастау керек мұны, басқа жаққа қою керек. Ал қала бойынша бүгінде 2500 қоқыс контейнер бар. Олардың 1500-і шұғыл түрде ауыстыруды талап етеді. Қазіргі таңда бірден бір мәселенің бірі тұрмыстық қалдықтар алаңдарына адамдар, тұрғындар жаңағы жете алмай, жолдың алаңдарының алдында балшықтың салдарынан жаңағыдай контейнерларды шетіне лақтырып тастап жаңағыдай қоқыстың шашылуы бірден бір себеп болып отыр. Орал қаласына кем дегенде 4000 контейнер қажет екен. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағапар, Александр Грабарев, ТДК қыркүйек телеарнасы.